Ularning bugungi qonaqlari Turan Tobi. Терген жүрегімді таныстым мұң тілімден Жылағанда жүрегім күн тұлым Қуанғанда күшкімен түн түрген Аз болмаңыз жұмысынан әріп қалжын Соны айтам бе, жалпы орыннан адам тартуылғы болмайды Жұмысыз қалдыруға болмайды мұна заманда деп Құрметті жігіттер, қош келіп атысыздар Қымбат көрме танып отысыздар ғой, таныстыруды қажет етпейтін Бүгінде қазақ өнерін әлемдік деңгейде танытып жүрген Мен бұл жігіттерді өзім кешегі бабалардың өзіндей, сөзіндей, көзіндей көретін Тұран этнофольклорлық ансамблі Қош келдіңіздер Қайырлы Өте қызықты әңгіме болады, сұхбат жалғасады, ал қазір бізде жарнама, жарнамадан соң қосылыңыз. Бұрын естімеген ақпаратты алдымен бізден естіңіз. Бізбен уақыт көңілді. Сонымен бағдарламамыз бітті. Енді ғана қосылған көрермен эфирде таңғы хабар. Бүгін бізде студиямыздың төрінде қонақта Тұран Тобы. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Енді таңдарыңыз қалай басталады деп сұрамай қойық. Енді оның өзде бір белгілі сияқты, оның өзі анық сияқты. Дегенмен жалпы өнерлеріңіз, жалпы шығармашылықтарыңыз туралы бастасақ. Әсіресе карантин төтенше жағдай көп нәрсені өзгертті. Тұран ансамблі осыған дейін Қазақстан емес, алыс жақын шетелде қазақтың абыройын асқақтатып жүрген біздің барымыз, базарымыз, жауһарымыз, жәдігеріміз деп есептейміз. Қиналып қалған жоқсыздар ма жігіттер? Жоқ, шындығына келген кезде енді көп нәрсені өзгертті ғой мынау карантин деген. Бірақ бұрынғы гастрольдік сапарлар жоқ әрине. Ай сайын, апта сайын беретін концерттер әрине жоқ, көрермендерімізді қатты сағындық. Дегенменен енді біз тыныш жатпай, өз мүмкіндігімізше үйде мынау заманауи құралдарды пайдалана отырып, үйде отырып көрермендердің көңілінен шығуға тырыстық, өзіміздің өнерімізбенен жаңағы қуантып оларды көңілдерін көтеруге тырыстық. Шетелдің көптеген өнерпаздарымен, өздеріміздің достарымызбен бірге осы жаңағы карантин шараларын қолдау мақсатында жаңағы халықты, денсаулықты сақтауға шақыру мақсатында біз деген жаңағы COVID Home Concert атты жаңағы неменен атпенен өзіміздің концерттерімізді қойдық. Онлайн концерт. Онлайн концерт. Әркім өзің үйінде отырады, шетелдегі достарымыз да өздерінің тікелей эфирге шығып, шығармашылық тұрғыда өнер көрсетіп, сөйтіп ғаламтор желілеріне салып отырдық. Тыңдарманды риза, өнерпаздар. Бәрі риза болды. Шетелдегі достарымыз деп қалдыңыз. Қай елдің азаматтарымен доссыздар, немесе бір жора жолдастарыңыз бар ма шын мәнде? Жоқ, енді айта кетсек, мынау Тұран ансамблінің енді құрылғанына 13 жыл болды. Биыл сол уақыт аралығында бізде енді жан жақты осы мемлекетте өзіміздің фан-клубтар бар, достарымыз бар, өзіміздің тұрақты көрермендеріміз бар. Сол достарымызбен бір енді басында карантин басталғалы сол ой келді. Осындай неге біз челлендж бастайық деп. Сол Мәкең айтты. COVID Home Concert деп біз сол хэштегпен 15 қателеспесем енді бір 20-ға жуық мемлекеттен сол достарымыз қосылып, кәдімгі импровизация, таза импровизация, олар бізге өзінің импровизациялық бір нелерін жібереді, композицияларын. Біз соған қазақтың музыкалық саз аспаптарын қосып, сүйемелдеп, немесе сол бір коллаборация дейміз ғой, енді бір сонда видео жасап, жел ішінде осындай қолдау мақсатында. Айта кетсеген Өзбекстан, Қырғызстан, Италиядан болды, Венгрия, Әзірбайжан, Түркия, жапондықтар болды, Монголия болды, Қытай. Айта берсек көп, сол қолдау мақсатында осындай бір шара. Сөзіміз тұздық болсын, енді сол бір елдердің импровизациясынан есте қалған бір кішкене бір түсті орында бере аласыздар ма? Біз көрерменге де сол қызық сияқты. Импровизация деген ол деген
Сол сәтте шыққан. Сол сәтте шыққан, оған дайындық керек. Ол қазір біз ойнасақ, ол мүлдем басқаша болуы мүмкін. Сондықтан онлайн көру керек. Онлайн көре саған дұрыс. Жақсы, жақсы. Біздің парақшамызда бар. Парақшада бар, қымбат көрермен. Парақшадан көріп, лайк басып, пікір қалдыруға болады екен. Енді менің ойымша карантиндегі бір Тұран этнофольклорлық ансамбліндегі ең үлкен жаңалық бұл Серік Мырзаға қатысты сияқты. Иә, бұрын енді шындық керек журналистер қауымы, жастар қауымы Тұран ансамблінің мүшесі Серік Нұрмолдаев деп жүрушік. Соңғы кезде Серік Тоқтасынұлы деп сөйлесетін болдық. Неге? Өйткені міне еліміздегі мемлекеттік дейтін мәртебесі бар. Қазақтың Жамбыл атындағы мемлекеттік филармониясының директор қызметіне тағайындалдыңыз. Көп нәрсе өзгеріп кеткен жоқ па, Серік мырза? Серік Тоқтасынұлы, пікіріңізді білгіміз келеді. Уақыт жағынан кішкене тығыздау болып қалды, себебі бұған дейін де шығармашылық өмірде бізде уақыт өте аз болатын. Бірақ қазіргі таңда әкімшілік жұмыстармен шығармашылық жұмысты бірдей алып жүру қатарынан өте қиынға соғып жатады. Мысалы, біз осы жақында бір концерт береміз деп отырмыз. Сол концертке дайындықтың көбісін жаңағы әкімшілік жұмыс жеп қойып жатады. Сондықтан да осындай бір жаман қырлары бар. Дегенмен екі жақта да бірдей үлгеруге тырысып отырмыз. Қаншама шығармашыл ұжым былайша айтқанда музыкалық терминіміз коллектив қызмет етеді. Енді өзімде бірнеше рет осы филармонияның концертінде өнер көрсетіп барып, атсалысып көрермейтінде жүрем. Директорлар әдетте жылы креслода отырып, залдан тамашалап жүреді, ал Серік мырзада бәрі басқаша. Сахнада өнер көрсетіп жүреді. Шығармашылық адамы, мен таң қалдырды. Осы туралы айтып беріңізші, қаншалықты жеңіл немесе қиын? Өзіңіздің былайша айтқанда қызметкерлеріңіздің өнер ұжымыңыздың алдында өнер көрсетіп, әрі басшылық қызмет жасау былайша айтқанда күрделі әрі қиын сияқты. Рас айтасыз, күрделі әрі қиын, бірақ дегенмен мына сахнада өзіңнің қызметкерлеріңмен, аға апаларымызбен бірдей өнер көрсетіп отыру, барлығымен бірге болудың өзі мына ағылшын тілімен айтқанда тимбилдингті құрады да. Мына мысалы жұмыс беруші мен жұмыскерлердің ортасындағы жаңағы қарым қатынас нығая түседі. Сондықтан да бұл жағынан енді өте жақсы ықпалын тигізіп отыр. Оған өзім куәмін. 100% келсем және нақты анық айтып берді деп ойлаймын. Жалпы төл мамандықтарыңызды қаншалықты сүйесіздер? Кәсібім, нәсібім деп айта аласыздар ма? Егер де айтайын дегені, біздің асылзаттың айтайын дегені, егер де басқа бір мамандықты таңдау қажет болған кезде, қандай кәсіпке мамандыққа ауысар едіңіздер? Немесе қайтадан осы қазақтың музыкалық аспаптарына деген сүйіспеншілік бәрібір жеңіп шыға ма деген ой ғой. Енді ара тұра кейде болады. Мен өзімді басқа бір салада көргім келетті. Мысалы? Көре алмайсың. Елестете алмай қойдым. Енді бала кезден, мектеп кезінен бастап қобыз, бакалавр қобыз, магистратура қобыз, қазір мен докторантураны қобызбен бітіріп жатырмын. Тақырыбында қобызбен байланысты, жеватқан нанымда барлығы әйелімде қыл қобызшы. Сондықтан да өмірім барлығы осы қобызбен өте тығыз байланысты. Маңдайына жазылған. Басқа жағын енді қобызсыз өмірімді, болашағымды мен елестете алмаймын. Қоса кететін бір нәрсе бар. Негізі әрқайсымыздың армандарымыз әртүрлі болатын, кішкентай кезден бастап аңсаған. Бірақ осы қазақтың киелі аспаптары арқылы армандарымыздың бәрі орындалды десе болады. Мысалы, бұрыннан мен ана саяхат туралы жағы талай бағдарламаны көруді ұнататынмын. Сол кезде ойлайтынмын, осылай бүкіл әлем бойынша саяхаттасам қалай болады екен, соны армандап жүретін, немесе бір ведущий, жүргізуші болам ба деп соған. Бірақ осының бәріне жеттік, құдайға шүкір, осы аспаптарымыздың арқасында. Бүгінгі таңда 13 жылдың ішінде Тұран ансамблі 70-ден аса мемлекетке барып келді. Және бір қызығы, елшіліктердің және біздің құзырлы органдардың қатысы жоқ, яғни мемлекет шақыру бойынша өнер көрсетіп жүрген еліміздегі, білмеймін енді, санаулы топтардың бірі деп есептеймін. Солай ғой? Иә, солай. 90% басқа шетелдің ұйымдары шақырып жатады көбінесе. Және де концерттеріміздің көбісінде шетелдіктер, басқа мемлекет. Қай мемлекетке бармағандыңыз? Қай мемлекетке бару арманыңыз? Әлі бармаған мемлекеттер көп. Антарктида? Ол жақты кім тыңдайды екен бізді? Мысалы, қай мемлекет армандайсыз? Енді менде, мен қоса кетейін, Серік, менде де кішкентай кезімде нағашы ағам болатын. Сол паспортты ол кезде бірінші рет көрдім мен сол кезде. Паспортты ашып басам, неше түрлі визаның нелері тұр. Сөйтіп мен де армандадым. Серікпен бірге қыдырсам ғой. Мен де осындай саяхаттасам, талай мемлекетті көрсем деп. Сол осы
қазақтың қара домбырасы шынменде бүкіл әлемді көрсетті. Біз өз өнерімізді қазақтың төл осы қазақ музыка музыкасын енді паш еттік десек болады. Рас, паш еттік болғанда қорықпай қадым, сенімбейтін паш еттік деп айтуға лайықсыздар. 10 жыл дейтін 13 күн емес қой. Былай негізі кішкентай кезімде енді өрт сөндіруші болам ба деп армандап едім. Бірақ дегенмен де енді бірақ мамандықтан алыстаған жоқсыз деп ойлаймын. Адам ішіндегі өртін сөндірушісі ғой қазақтың домбырасымен. Бірақ бір жағынан шығармашыл адам енді мен өзім сондай болғаннан кейін жанында тәнінде сол шығармашылыққа бұрып жатады. Дұрыс. Бүгінгі күннің тақырыбын естіген шығарсыздар, жалпы қартаюдың алдын алып жатырмыз. Керемет тақырып. Бізге қатысты негізі. Иә, ойларыңызды білсек. Жалпы қандай әдіс тәсілдерге жүгінесіздер, қандай қолданасыздар деген сияқты. Біз жаңа мына жерде тұрмыз. Бірден таңдаулы бір бағдарламаға кеппіз ғой деп. Өйткені мына үшеуміз Тұранның қарттарымыз негізі. Ал қалған екеуі бізде қазір Түркістанда концертте жүр. Ол балаларға қараған кезде бізден 10 жас кіші балалар. Сол кезде өзімізді қарт сияқты сезініп қаламыз бірден. Бірақ енді дегенмен солардың қатарында бірдей болуға тырысамыз әрине. Шынына келген кезде сол екі бала бізді жасартып отырады әркез. Сондықтан да жанымыздағы ортамыздың өзі, біз мысалы мұғалімбіз әрқайсымыз. Біз жастармен араласамыз, біз жастарды осы қазақ өнеріне баулаймыз деген сияқты. Сондықтан да энергияны алмасу арқылы және де қымыз. Қымыз. Асылат, қымызды көп ішсе, Тұранның жігіттері сияқты жасарып жүресің. Сосын тағы бір айта кететін бір жайт бар. Бізде енді шетелде сондай не болды. Көп ондай бір ситуация дейміз ғой бір. Костюммен, костюм киеміз, жасымыз бір үлкен боп көрінеді. Бізде тағы да бір костюмдеріміз бар. Ана түлкінің жүндері, қасқырдың жүні сондай енді. Оны жүн костюм дейміз өзіміз. Соны киген кезде жасымыз кәдімгідей үлкен көрінеді. Сөйтіп көрермендер, енді біз костюм шешіп, енді қарапайым киім киіп, гражданский дейміз ғой. Сонымен бір енді тұрасың ғой енді, фойеде немесе бір... Ешкім танымайды. Иә, ешкім танымайды. Аталарды іздеп жүр. А где вот Тұранды қалай көрсек болады? А вот мына жерге былай жүресің бүйтесің деп енді. Сөйтіп, үйіме кірсем, көп сондай ситуация көп болды. Мен сіздер костюммен үлкен көрінесіздер, костюмсыз жас көрінесіздер деп. Сол шыны керек осы білмеймін мен айтатын осы музыка адамды шыны керек жасартады деп ойлаймын. Өйткені шабыт береді, бір рахаттанасың енді. Негативті энергияны шығарып тастайды. Мынау қатты стресске ұшырасаң біз ансамблмен ана барабандар тұрып шығарып тастаймыз да, спокойно жүреміз. Басымен бір концерттен кейін мысалы үшін. Жоқ, шыны керек. Басына дейін концерт беріп шыққан кезде, концерттен кейін бір жаңадан туылған адам сияқты. Жеңілденіп, сонда бір жаңаша бір күйде бір сезімде жүресің да. Сондықтан да сахна қасиетті ғой, үлкен несі бар. Тамаша, шын мәнісінде сіздердің келіп кейіптеріңізді қарасам, 2008 жылы құрылған топты бұл содан бері білем. Киімдері ауса да өздері ешқашан өзгермейді. Мәңгілгі жастық шақтың бір символ ретінде елестетеміз. Сондықтан кейде ата болып амандасқымыз келеді. Кейде орта ғасырларда аталарымыз қандай болады деген кезде көз алдымызға Тұранды елестетеміз, рас айтам. Бейне бір, үш атпен келген сияқты ғой. Студияның алдында үш атты байлап қойған сияқты образынан қараса. Тойота деген. Сондықтан жігіттер, шын мәнісінде бізде бүгінгі таңғы хабарда жасарғымыз келеді, рас айтайын. Бізде негатив энергияны шығарып, көрерменнің көңілін көтергіміз келеді. Сондықтан сіздерден қазақтың дәстүрі бойынша қонақ кәде сұрасақ деп отырмыз. Тұран ансамблінің бір ерекше туындылардың бірі өңдеу деуге болады. Біздің атақты күйші композитор дирижер Нұрғисат Лендиев атамыздың Аққу күйі қабыл алыңыздар. Thank you.
қандай ғажабы, қазақтың даласы, қазақтың көшпелі өмір салты, аққу мен қазы, әні мен сазы, бәр-бәр үйлесім тапқан үшін мәнісінде жасарудың формуласы қазақтың музыкасында жатыр деп есептеймін. Мен дәл көз алдымда біздің асылзат 5 жасқа жасарды. Қаратора болып отыр, негізі жасарған көруге болатын. Сондықтан құрметті Тұран этнофольклорлық ансамбль өнерпаз жастар, бізге келгендеріңіз көп-көп рахмет, шығармашылық табыс тілейміз. Өздеріңіз жырлағандай Тұранның бүркіті болып қалықтай беріңіздер. Мен сенем, ер Тұран мәңгілік. Тағы да бір айта кететін жайт, бізде енді бағана Серік Тоқтасынұлы айтқандай, бізде 14-15 күні Жамбыл атындағы Қазақ мемлекеттік филармониясында өзіміздің нау жаңаша бір ұсынған жобамыз бар, Folk and Symphony деген. Яғни фольклорлық симфониямен бірігіп үлкен бір іс-шара өтейін деп атыр, концерт өтейін деп атыр. Сол концертке біз арнайы билет сыйласақ, бірақ енді сіздер өздеріңіз қалай ойлайсыздар, қалай кімге сыйлаймыз, кімге беретін? Оны қазір біз шешеміз. Біз қазір ең қызықты жазба иесіне біз осы билетті сыйға тартып, соларға берсек деп отырмыз. Әйтпесе оны екеуміз негізі алып алуға болады. Айтпай, сау болсақ та болады былай. Олай енді кішкене енді ер Тұранның алдында енді қазақ музыкасының алдында өзіміздің беделімізді түсірмейік деп, қымбатты көрермен, ең қызықты қартайғым келмейді бүгінгі тақырыпқа байланысты қызықты жазба қалдырған жанға міне екі билетті алматылық тұрғындарға береміз, сыйға тартамыз. Алматы облысы. Алматыда кім бар? Туысқандарыңыз бар ма? 14 сағат 7-те, 15 сағат хабарласып осы билетті ұтып алуға болады. Шын мәнісінде айта кетейін, Қазақтың Жамбыл атындағы мемлекеттік филармониясы қазіргі уақытта үлкен шығармашылық ізденісте және көрерменмен, тыңдарманмен қауышып үлкен концертке беріп жатыр. Бүгін мысалы 11 мамыр күні кешкі сағат 7-де үлкен концерт өтеді, сонымен қатар 14-15 мамырда, сонымен қатар 22 мамырда, 26 мамырда концерттер болады. Сондықтан қазақ өнеріне қолдау көрсетіп, сол жерден табылайық ардақтағай. Иә. Көп-көп рахмет.